Әссәләму алейкум, кішкентай досым. Бүгін біз араб әліпбиіндегі томпақ, әрі егіз әріптермен танысамыз. Олар сод, дод. Бұл екі әріпте қандай ерекшелік бар? Дод әрпінде бір нүкте бар. Келесі томпақ әріптер син, шин. Бұлар да егіз әріптер. Қанекей, осы екі әріпте қандай ерекшелік бар? Шин әрпінде 3 нүкте бар. Жаңа әріптерді қайталап көрелік. Сод, дод, син, шин. Бәрекелді, кішкентай досым. Бүгін өткен әріптерді жаттап алуға тырысыңыз. Келесі сабақта кездескенше. Әссәләму алейкум.